Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен Айжан. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қысқа арнап, дәмі ерекше, жасалу жолы өте оңай салаттың рецептісімен бөлісемін. Қажет көкөністер: сәбіз, орамжапырақ, полуострый перец, дунган бұрышы, сельдерей, желкек, яғни хрен және сарымсақ қажет болады. Ең алдымен көкөністерді тазалап жуып аламыз. Орамжапырақты екіге бөліп, жіңішке қылып турап аламыз. Бұл салаттың ерекшелігі өте оңай жасалады. Көкөністерді турап, араластырып, банкаларға саламыз. Банка стерилизациялауды да қажет етпейді. Рецепті соңына дейін көріңіздер. Қазақша контентті қолдап, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол мен үшін өте маңызды. Орамжапырақты турап алдық, салмағы 2,5 килограмм. Келесі кезекте сәбізді үккіштен өткізіп аламыз. Сәбізді үккіштен өткізіп алдық. Келесі кезекте дунган бұрышын тураймыз. Дунган бұрышы қосылғандықтан бұл салат ащы болады. Егер ащыны ұнатпасаңыздар, жасамаңыздар. Бірақ қыстыгүні ет асқанда, лагманға, кез келген ыстық тамаққа қосып жесеңіздер, өте дәмді болады. Видеода көрсеткендей осылай турап аласыздар. Полуострый перецті тураған кезде міндетті түрде қолыңызға перчатка киіңіздер, себебі қолыңызды ашытады. Келесі кезекте сельдерейді тураймыз. Өте ұсақ қып тураңыздар. Сельдерейді турап алдық. Енді желкекті, яғни хренді тураймыз. Сарымсақты үгітіп аламыз. Барлық көкөністерді турап алдық. Енді барлығын бір үлкен ыдысқа саламыз. Орамжапырақты көп емес, бір кішкене ысқылап жіберіңіздер. Суы шығу үшін. Сәбізді қосамыз. 1 килограмм. Дунган бұрышы, полуострый перец 500 грамм. Рецепт бойынша негізі 1,5 килограмм қосу керек. Ал мен 500 грамм ғана қостым. Сельдерейді қосамыз. 1 пучок. Желкекті қосамыз. 1 жапырақ, видеода көргендеріңіздей. Сарымсақты қосамыз. 150 грамм. Аспирин 7 штук. Бір кішкене ғана су құямыз үстінен. Өсімдік майы 250 миллиграмм. 5 ас қасық тұз.
Қант 2,5 ас қасық. 9% уксустан 4,5 қасық. Аспиринға алдын ала су құйғанмын, көрсеткенмін. Енді қасықпен араластырасыздар және салатқа қосамыз. Енді жақсылап араластырамыз. Мені қараңыздар, түсі өте әдемі, өте оңай салат. Ешқандай қайнатпаймыз, банканы стерилизация жасамаймыз. Өте тез жасалады. Банкаларды тек қана жақсылап жуып алдым, ыстық сумен шайып алдым. Болды. Енді осы банкаларға салатты орналастырамыз. Жабатын қақпақтарында ыстық суға салып қойдым. Банкаға салатты тығыздап саласыздар. Салаттарды банкаларға салып болдық. Енді міне су қалады. Осы суды 5 банкаға бірдей қылдырып құямыз. Банкалардың қақпақтарын арнайы құрылғымен жабамыз. Салатты қысқыға суық жерде міндетті түрде сақтау керек. Сол кезде ештеңе етпейді, ашымайды. Салат дайын болды. Осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Кәделеріңізге жарасын. Егер видео ұнаса, подписаться, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айжан. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.